Келесі жылдан бастап цифрлы Қазақстан бағдарламасын іске асыру басталады. Бағдарламаны еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрлігі енгізбек. Жоба 5 жылға жоспарланған. Қазір Шалғайдағы елді мекендерге ғаламтор желісін жүргізу үшін арнайы IT мамандар даярланбақ. Бұдан өзге сандық технология мемлекеттік мекемелердегі жұмыстың тиімділігін арттырады. Самое важное – это цифровизация экономики. Ең маңыздысы экономиканы сандық жүйеге көшіру. Қазір бүкіл әлемде осындай технологиялар қолданысқа беріліп жатыр. Барлық жұмыс ғаламтор арқылы жасалады. Тіпті өндірістің өзінде интернет технология қолданылады. Біз ол үшін бүкіл инфрақұрылымды жасауымыз керек. Бүгінде ірі қалаларда ғаламтор жүйесінің 4-ші кезең қолданыста. Байланыс операторлары 4G жүйесін қолданған үшін мемлекетке 78 миллиард теңге төлейді. Бірақ мамандар Қазақстанда интернет және мобильді байланыста арзан деп есептейді. Я думаю, что бізде 4 қана оператор болған кезде оларға инвестиция жақсы тартылды. Араларында бәсекелестік жақсы жүрді. Бұл олардың арзан бағада қызмет етуіне мүмкіндік берді. Демек, бәсекелестіктің көмегі тиді. Екіншіден, Қазақстанда адамдар әлеуметтік желілерді өте көп қолданады. Сонымен қатар байланыс операторларда 2020 жылға дейін 500-ден артық тұрғыны бар елді мекендерге толық байланыс жүйесін орнатулары тиіс. Алайда сарапшылар қазіргі қолданыстағы сым желісінің де сақталарына сенімді. Үмбет Әлімеймеш, Айыр Кермек, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.